Бүгін облыс әкімі Асқар Мырзахметов облыстық қоғамдық кеңес мүшелерімен де кездесіп, өткен жылы өңірде атқарылған жұмыстар туралы есеп берді. Кездесу жиында облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы Сембек Сейдәзімов ашып жүргізіп отырды. Ол өз кезегінде қоғамдық кеңестердің атқарар міндеттері мен мақсаттарына, ел дамуы жолындағы үлесіне тоқталды. Сондай-ақ өз кезегінде Асқар Исабекұлы 2018 жылы атқарылған жұмыстарды қысқаша баяндады. Атап айтар болсақ, облыс экономикасының барлық салалары оң сипатқа ие болған. Басты көрсеткіш экономиканың өсуі бойынша қысқа мерзімді экономикалық индикатор 104,6% құраған. Өндіріс көлемі, өңдеу өнеркәсібі, негізгі капиталға салынған инвестиция артығымен орындалып, 40,3 миллиард теңгеге 15 инвестициялық жоба іске асқан. Сондай-ақ шағын және орта кәсіпкерлердің саны 8%-ға өсіп, 63,000-нан асты. Олармен өндірілген өнім көлемі 321 миллиард теңгені құрап, 5,6%-ға өсті. Ал ауыл шаруашылығы өнімінің өсуі бойынша облыс республика бойынша алғашқы үштіктен көрінді. Өңірдегі өзге бағыттар бойынша да қол жеткізілген табыстары аз емес. Мәдениет, денсаулық, білім, спорт, әлеумет салаларында да тындырылған тірліктер толайым. Жиында әкімнің есепті баяндамасының жазбаша нұсқасымен толығымен танысқан кеңес мүшелері өз ойларымен бөлісті. Алғашқы болып сөз алған Жандар Кірібайұлы өткен жылы атқарылған жұмыстарға оң бағасын беріп, көкейдегі ұсынысын білдірді. Ол дарынды, талантты жастардың инновациялық жобаларын қолдау, оларға арнайы грант бөлу жолдарын қарастыру керектігін жеткізді. Сондай-ақ жиында жастар тәрбиесі, Тараз футбол клубының ойынына жергілікті жанкүйерлерді көптеп тарту, аудандағы қоғамдағы кеңестердің жұмысын жандандыру секілді бірқатар өзекті мәселелер көтерілді.